сәлем! Хит бала бағдарламасында қонақта мен Ақтоты және мен сіңілім Кәусәр. Сұрақ, жауап. Бала тәрбиесімен үйде кім айналысады? Негізі бала тәрбиесімен ата-әжесі айналысады, бірақ мен уақытым болғанда анда-санда қарап қоямын. Бала тәрбиесіндегі басты үш қағида. Балаға жақсы білім беру, махаббат сыйлау және де көңіл бөлу. Сіңіліңізге қаншалықты уақыт бөле аласыз? Сіңіліме барымша қолымнан келгенше күніне 3 сағат бөлуге тырысамын. Баланың дамуына ойыншықтың әсері бар ма? Баланың дамуына ойыншықтың әсері бар деп те, жоқ деп те айта алмаймын. Себебі ең басты құрал ол кітап деп ойлаймын. Ертегілер және де әртүрлі баланың жаңағы болашағына жарқын болатын әртүрлі кітаптар оқытқан жөн деп ойлаймын. Ойыншықтарды қай жерден сатып аласыз? Ойыншықты арнайы ойыншық дүкендерінен сатып аламын. Ойыншықтың сапасына қарайсыз ба, әлде ақшасына ма? Негізінен ойыншықтың сапасына көңіл бөлген дұрыс деп ойлаймын, себебі ойыншықтардың қазіргі иісі кішкентай ғана майда-майда құралдары балаға зиян тиіп кетуі мүмкін. Ойыншықтың сапасын қалай тексеруге болады? Ойыншықтың сапасын енді бағасына қарай есептеуге болады. Қымбатырақ болған сайын ол ойыншықтың сапасы жоғары болады. Балалық шақтан есте қалған ойыншығыңыз? Балалық кезде есте қалған ойыншығым розовый коляскалар болатын еді ғой, естеріңізде ма? Сол. Кукла қолып қоятын розовый. Сол болады. Бірге ойнайық. Алекс есімді кейіпкер қай мультфильмде бар? Алекс? Білесің ба? Білмейсің ба? Алекс. Мадагаскар. Мадагаскардағы Алекс. Білеміз. Мадагаскардағы Алекс қой? Білмейсің ба? Вайнер деген кім? Вайнер деген... қазіргі таңда интернет желісіндегі түрлі қызықты бір оқиғалар мен хикаяларды жалпы суреттеуші жандар деп айтсам болады. Слайм деген не? Слайм. Білесің ба слаймды? Антистресс, мынандаймын жасын. Антистресс па? О, қалай ол? Қалай жасалынады? Қолға бүйтіп қыса ма, қалай ол? Не істейді оны? Түстер қандай болады? А, бит созлама. Екі үй жануарын сөйлеткен қазақша мультфильм. Лақ. Қошқар. Қошқар мен теке. Я, қошқар мен теке. Қошқар мен теке. Мына фотода қандай мультфильм көрсетілген? Кім олар? Мана. Мана? Мана. Мана фотода қандай мультфильм көрсетілген? Так, так, так. Білесің ба? Я крут. Мана фотода қандай мультфильм көрсетілген? Ух ты. Бұл мен бала кезімдегі. Сен білмейсің енді сен. Чип и Дейл. Мына фотода қандай мультфильм көрсетілген? Накл. Накл. Наруто? Наруто де. Наруто ғой. Бұл Наруто. Пример бірінші әріпін дұрыс айтты бірақ. Мына фотода қандай мультфильм көрсетілген? Бана Алекс деп айттық қой. Арыстан. Арыстан, я. Кам. Мадагаскар. Мадагаскар. Біз таптық. Бала, тілі, бал. Каусардың сүйікті тағамы. Макарон. Макарон. Каусардың сүйікті ойыншығы. Бір ақ қоршақ болған, соны жақсы көретін, бастап жүрген. Или
Слайм. Слайм болу мүк. Трикота. Каусардың сүйікті мультфильмі. Рапунцель. Елза. Каусардың сүйікті ертегісі. Екіляқ. Шайыл. Каусардың сүйікті түсі. Қызыл немесе көк болу мүк. Екенің бір. Көк. Каусардың ең тәтті сөзі. Тоти. Сосын мама деп айтады көбіне. Каусардың үйдегі жақын досы. Ағасы болу мүмкін. Көке. Каусардың көп тыңдайтын әні. Қар. Жүрегімнің есігін қағыттырыш, аш бұралсыз айтайын башымды бас-бас. Каусардың ең көп айтатын сөзі. Білмей. Мама. Каусар бос уақытын қалай өткізеді? Каусар бос уақытында домбырамен дайындалады. Ойыншықтармен ойнаймын. Менің отбасым. Каусар екеуміз отбасы жайында сурет салатын боламыз. Ендеше кеттік. Thank you.
Мен салған сүретім ол үй, бір отбасының үлкен шаңырағы. Және де машинада сол шаңырақтың әкесі, анасы, және де екі қызы бар. Аспан ашық, күн жарқырап тұр. Біздің отбасы осында. Домик, күн, атам, апс, тоти, тоти, эй, мен. Пайдалы кеңес. Үлкенге құрмет, кішіге ізет ете біл. Мен қолынан келгенше бауырларыма, туысқандарыма уақытымды бөлуге тырысамын. Және де сабақтарына, және музыка сабағына домбыра үйреткенді жақсы көремін. Сіздер де бауырларыңызға қамқор болып жүріңіздер, әрқашан жанынан табылыңыздар, бақытты болыңыздар. Сіздермен бірге болған мен Ақтоты және менің сіңілім Кәусар. Сау болыңыздар! Пока! Пока!